балық аулаумен айналысатын кәсіпкерлік нысандар үшін қосымша құн салығы жетпіс пайызға төмендейді бұл туралы үкімет отырысында айтылды тиісті заң жобасы президенттің қол қоюына жіберілген экология геология және табиғи ресурстар министрінің сөзінше бұл құжат саладағы бір шама кемшіліктерді жоюға ықпал етеді балық импортына тәуелділік төмендейді сондай ақ терең өңделген балық өнімдерін субсидиялауды енгізу көзделген жыл басынан бері он төрт мың тоннадан астам балық өсірілген ал жоспар бойынша бұл сан жиырма тонна болуы керек еді бағдарлама индикаторларына қол жеткізу үшін да әкімдіктер бизнес субъектілерінің бастамаларын қолдауды күшейтуін күшейтуі қажет бұл тұрғыда жергілікті бюджеттен мемлекеттік қолдау көрсету маңызды болып табылады бұл ретте осы жыл әкімдіктер субсидиялауға төрт жүз бір миллион теңге немесе бағдарламаның белгіленген көрсеткіштерінің он жеті пайызы көздеді мемлекет тарапынан бизнесті қолдау жөніндегі міндеттемелерді орындау үшін әкімдіктер жыл сайын тиісті көлемде қаражат көздеу қажет